Журналистер қауымы кәсіби мерекелеріне құттықтаулар қабылдай бастады. Байланыс және ақпарат қызметкерлерінің күніне әлі бір аптадан астам уақыт бар. Бірақ ішкі істер органдары өздерінің жылы лебіздерін бүгін 4-ші билік өкілдеріне арнады. Ең алдымен қызыл жолмен жүріп өткен бақ өкілдері залға өтіп өңірдің бас полицейі Берік Біләліфтің құттықтауын тыңдады. Бұдан соң баспасөз турында көзге түскен журналистер мен Қазақстан полициясының 25 жылдығына орай жарияланған байқауға қатысқан тілшілер марапатталды. Сайыста бағы мен бабы қатар шапқандардың бірі Хабар 24 арнасының меншікті тілшісі Хайдарбек Балғабеков. Ол үздік бейне сюжет аталымында бірінші орында жеңіп алды. Біздің солтүстік Қазақстан облыстық ішкі істер департаментінде Қазақстан бойынша бірінші рет мұражай жанынан қару-жарақ бөлмесі ашылды. Сол бойынша біз материал жасадық. Бұл қару-жарақ бөлмесінде 300-дей қару-жарақ сақталған. Сол бойынша материал жасадық және де оны осы акциямен байланыстырдық. Бүгін міне еңбегіміз еленіп, осындай марапатқа ие болып жатырмыз. Өте қуаныштымыз.